Уақыттың артқа шегерілуінен электр қуаты үнемделеді ме, әлде керісінше жарыққа кететін шығын арта ма? Алматы қаласының көшелерін жарықтандыруға жауапты мекеме күшейтілген режимге көшті. Жалпы Алматы бойынша 200 мыңнан аса көше шамдары бар. Олардың басым бөлігінің жұмысы автоматтандырылған. Яғни шамдардың қосылып өшілуі күннің бату мен шығу уақытына байланысты. Алайда белгіленген уақытпен ғана жанатын шамдар да бар екен. Бүгін мамандар олардың кестесін түзеп шықты. Сағат тілі артқа сырғығанымен қаладағы шамдардың жану ұзақтығы еш өзгеріссіз қалыпты. Яғни электр қуатын тұтыну көлемі өспейді деген сөз. Сәйкесінше бюджетке де кері әсерін тигізбейді деді. Ауқымды қателіктер болып жатса, біздің мекеме оған әрдайым дайын. Қазіргі таңда қыстық қосылу өшіру уақыты көктемдік уақытқа ауысады. Және де күндізгі түнгі бригадалар бізде қала бойынша аралау барысында мәселелері туындап жатса, дереу шұғыл штаттық түрде өзгертеміз.